Армысыздар ардақты ағайын, асыл сөз бағдарламасын асыға өткен жанашыр жұрт. Алмасы қылыштай жарқыраған асыл сөзіміз фразеологизм бір жайлы. Бүгінгі бағдарламада тың деректерді тізбектеп, құлақ түрген жақсылар мен жайсаңдарға ұсынбақпыз. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиетін, тыңдаушының да түйсігіне тынағылатын, айтушының да айтар ойын қазғалтында анық жеткізетін 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні де осы фразеологизмдер. Дегенмен осы жүйелі сөздің жүйрігі тұрақты тіркестер бүгінгі таңда көп қолданыста болмай жадымыздан ұмыт болып қалғаны жайы бар. Асыл сөз бағдарламасының мақсаты осы сөз тіркестерін қайта жандандырып, жас ұрпақтың санасына саялату. Бүгінгі бағдарламада фразеологизмдердің тереңіне бойлау үшін сүйек сөзін тілге тиек еткелі отырмыз. Ендеше осы сөзден түрленіп шыққан фразеологизмдерге құлақ түріңіздер. Сүйегіне тартты деген сөз тіркесі бар. Бұл бүйрегі бұрды, қолда көрсетті, қол ұшын берді, бір рудан шықтау деп жақтастық қылды деген мағынада айтылады. Баласы бір жетістікке жетіп жатса, сүйегіне тартты деп бір қайырып жататыны бар жас үлкендердің. Мұндағы айтар сөзінің меңзегені сүйегіне тартыпты деген ойды білдіріп тұр. Ал ендігі айтылар сөз тіркесі қу сүйек дегенді естіген боларсыздар. Бұл бейнелеуш фразеологизм болып табылады. Яғни өте арық, ет бітпеген, қу жаны бар, сүйегі саналады. Қабырғасы қаңқадай деген сынды мағыналарда айтылады. Кейде сөз барысында қу сүйек, тізген сүйек деп те айтыла береді. Қазақта сөз сүйектен өтеді, таяқ еттен өтеді деген мақал бар. Әрине айтылар сөздің айбары алқынғанның кеудесін басып, желіккеннің желкесін үзері анық. Ал енді мына бір сөз тіркесіне құлақ түріңіздер. Сүйегіне батты деген сөз тіркесі кездесіп жатады ел аузында. Бұл қайғырды, қайғыға душар болды, қиындыққа тап болды. Меңзең күй кешті, немесе сырқат, ауру халде, ауру меңзеді деген мағыналарда айтылады. Ал енді сүйегірі деген сөз тіркесін білетін боларсыздар. Бұл да бір бейнелеуш фразеологизм болып табылады. Яғни алып денелі, еңгезер бойлы, тұлғалы, дене бітімі көз тояр, екі қолы балғадай, жауырыны қақпақтай, жұдырығы тоқпақтай деген сынды мағыналарда айтылады. Сөз соңында айта кетер соңғы сөз тіркесі сүйегіне таңба салды деген бар. Бұл қаралады, атына кір келтірді, әулетін масқара етті, сөзге қалдырды деген мағыналарда айтылады. Ал құрметті көрермен, асыл сөз бағдарламасы өз мәресіне жетті. Сүбелі сөз сөйлер ақылды, алысқанда алып ұратын сүйегірі арыстанның жүрек азаматтарымыз көп болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.